Мына мотордың стук берген ғой. Мына бітеліп қалыпты. Мына фильтр ешкім тазаламайды. Стук бергенде бірақ көреді екен ғой. Мына поддонды ашып, фильтрлерін осылай тазалап қайтын салыңдар. Әйтпесе стук береді. Мына шаш жүр ғой мына жақта. Мына әйелдердің шаштары да жүр ғой мына жақта. Неғып жүр мына майдың арасында әйелдің шаштары. Осындай міне, ё-майо. Қалай жұмыс істейді мына фильтр? Вообще жоқ қой мына, бір тесігі жоқ қой мына. Осындай, мына астында поддонын ашып, любой машине касается. Фильтрін тазалап қайтын жинап алыңыздар. Помпасы новый екен, мәке? Помпасы новый екен. Ё-майо. Нормальный мотор ма бұл ма? Мына фильтр үшін ғана стук беріп қалды. Давай фильтрлерін тазалаңдар.